Тапканымыз таксиге кетет. Осылай деп шағым айтқан Алматы облысы Абай ауылының тұрғындары қалаға жақын тұрсақта қоғамдық көлік жүрмейді деп наразы. Айтуларынша елді мекенге автобус кірмегелі жылдан асқан. Мұны жауаптылар не деп түсіндірді? Қалаға қоғамдық көлікпен қатынай алмай отырған қара халық пен әріптесі Мәлібек Шынтемір тілдесіп қайтты. Ауырғаны болсын, неге болсын, көлік такси. Таксиге дейін анау барлыққа, барлықтан әрі қарай тағы да сол такси, автобус отап. 150 теңге, енді мына автобустың бағасы көтеріледі деген естігеннен кейін олар қайтадан жаңағы көтереміз деп отыр. Сонда баруымыз 200 теңгеден, қайтуымыз 300 теңгеден, сонымен бір үйден 2000 теңгеден әрі қарай кетеді ол күнге. Алматыға тиіп тұрған Абай ауылының халқы қоғамдық көліктен әбден тарыққандарын айтып шағымданды. Сөздерінше елді мекенге автобус келмегелі жылдан асқан. Ары-бері қатынау үшін такси жалдаймыз. Оның өзіне симай қалып жататын кездер болады деп қынжылады. Қоғамдық көлік жоқ мына Абай ауылында. Қаланың іргесінде тұрған ауыл. Бірақ біздің ар жақтағымызда ауылдарда мысалы қасымызға Райымбекке автобус жүреді, қаланың ішіне қатынайды. Оның ар жағы киіз бар, Жалпақсай бар, тіптен Қаскелеңінің өзіне автобус қатынайды. Көпшілік түйткілді мәселенің тездетіп шешілуіне ақжағалылар атсалыспады деп отыр. Тіпті ел алдына жағдай сұрап келмепті де. Қалаға почти тиіп тұрмыз. Бізден төмен ауылдардың өзінде көшелер жап-жарық орналастырған. Автобустар бар, қатынап тұрады, барлық жерге барады, остановкалар бәрі бар, как положено, да. Именно осы шақта бұл мәселе өте өткір. Және білмеймін, осы шақтың әкімі бар ма, жоқ па, жұмыс жасай ма. Қалаға қарыс жерде тұрсақ та күнделікті мынандай таксимен қатынау қалтамыз құрады дейді қара халық. Ал қоғамдық көлік, яғни автобус ауыл маңына күнде келсе де дәл осы Абайды айналып өткізеді деген. 48 мың халқы бар Абай ауылының жергілікті билігі бұл мәселемен таныс екен. Алайда бәрі бірден шешілмейді деп ақталды. Айтуларынша автобусты ауылға келуге тырысып ақ жатыр. 341 маршрут осыған дейін осы жерде жүрген автобус болатын. Иә, 341 ол тоқтағалы міне 1 жылдан асты. Халық осыған көңілі толмай жатыр ғой. 341 маршрут былтырға дейін жүрді, бірақ сол кездерде осы таксистер болатын. Таксидің бағасы автобустан 50 теңгеге ғана қымбат. Біз ұсыным бердік. Біздің ұсынымызды, өтінішімізді қанағаттандырған жоқ Алматы қаласының мобильдік басқармасы. Енді біздің тараптан өзіміз әрекетке көшіп. Осылайша әкімдік өкілі ұсыныс бердік деумен ғана шектелді. Алайда жеке кәсіпкер өзінің автобусы мен жолаушы тасымалдаймын десе, рұқсат етілетінін айтты. Ал тұрғындарға мәселе шешілмейінше таксимен жүріп амалдауға тура келеді. Әлібек Шынтемір, Ернат Болатбек, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы.